Таңбері келіп болсын, құрметті көрермен, бізде студияда тағы бір дарынды қонағымыз келіп, өзін сіздерге паш етіп, өнерін көрсеттік. Дәл қазір енді бұл басқаша өнер, бұл бір ерекше ғылыми өнер. Таныстыра кетейік, әлеуметтік желіде хит болған математик бала Ислам Қанатұлы және оның ұстазы Рысбек Мәуіт. Қош келдіңіздер дейміз. Мінекей, 5 жаста ғана ебәрі, бірақ сандарды жілігін шағып, майын ішетін талантты бала екен. Сол дүниенің барлығын еске түсіріп алу үшін дәл қазір видеосын бір көріп алсақ, иә? Атыңды айтшыған? Ислам. Қандай ислам? Есеп шығаратын. Он алтыға алтын қоссан, әй! Екі. Алтыға алтын қоссан, үш. Он екі. Он екі, он екінші. 24. 24-ке 24-ші. 48. 48-ді қоссан, әй! 16. 16-ға 16. 32. 32-ке 32. 64. 64-ке 64. 28. Жасын неше? Жасын неше? 28-ші. 256. 256-ға 256. 512. 512-ке 512. 1024. Жасын неше? 1024-ке 1024. 2008. Жасын неше? 4-те. Ой, молодец. Давай, молодец, Ислам. Атың кім, Талыч? Ислам. Қандай ислам? Есеп шығарады. Бәрекелді. Енді тур әлгі журналистердің қақпанына түскен депутаттарша, иә, бірақ мүдірмей жауап беріп тұр. Әр сұраққа жан-жақтан қаумалап тұрған дүниенің барлығына бәрекелді дейміз, Ислам. Иә, қандай сұрақ болсын жауап беріп жатырсың. Қашаннан бері осындай керемет есеп шығарып жүрсің? 3 жасымнан. 3 жасыңнан бері ма? Неге есепке қызықтың? Ақша сынаған кезде дәл болу үшін ба, әлде не үшін? А? Айтшы, не үшін қызықтың математикаға? Әлде үйдегілер үйретті ма? Yeah. Үйретсең жақсы болады деді ма? Ал, бәрекелді. Енді сол кезден бері сандарды, әртүрлі сандардың барлығын жақсы көреді екенсің. Кейбір әріптерді сандарға ұқсатады деп жатыр сенің. Мысалға, 1, 2, 3 деген сандардың қандай әріптерге ұқсатып отырсың? Ау, юны оңға ұқсатуға болады. Қайсына? Юны. Юда, ю әріпін оңға ұқсатуға болады, е? Ал, тағы қандай? Тағы қандай? Ассоциациялар бар. Санды? Он нөлге ұқсайды. Он? Нөлге ұқсайды. Нөлге ұқсайды? Ал? А, о нөлге ұқсайды. Я, расымен де. Я. Бізде он нөлге ұқсайды дегенде қай жері нөлге ұқсайды? Қасындағы нөлме деп қоямын. Бәрекелді, Ислам. Енді Рысбек мырза, тікелей ұстаз болмасаңыз да, дәл қазір жиналып жатқан лагердегі жетекші мұғалімдердің бірісіз. Әрі сіздің осы 4 мәрте білім және ғылым министрлігінің құрмет грамотасының иегері екеніңізді, 60-нан астам халықаралық республикалық пән олимпиадаларының жеңімпаздарын тәрбиелеп шығарған үлкен тәжірибелі мұғалім екеніңізді біліп отырмыз. Осындай балалардың талантын жастайынан байқап, жаңабұлақ көрсең көзін аш деп бағанадан айтып қалдық. Тура сізде солай бір еңбек етіп жатырсыздар. Қалай таңдыңыздар? Бірден байқауға оңай болған шығар еді, әлеуметтік желіде хит болып жатыр. Біз енді бұндай Ислам сияқты мына математикадан қабілеті бар балалар көп деп айтамыз ғой енді қазақтың арасында. Біз ертең мемлекетіміздің болашағы үшін, біз технократ ел болу үшін жаңа өздерің дұрыс айтып жатсыңдар, осындай математиктерді, математикаға қабілеті бар балалар ертең үлкен жаңалық ашатын, ғылымнан жаңалық ашатын осы біздің болашақ балаларымыз деп айтуға болады. Сол жағынан еңбек жасап жатырмыз. Біздің зерделі ақыл ой дамыту орталығы 2014-тен бастап жұмыс жасағанбыз. Бүкіл республикада қазір 21 орталығымыз бар. Осы дарынды балаларды анықтау мақсатында бізде Алтын Сақа деген олимпиада бар. 3-ші, 4-ші сынып, 5-6 сынып балаларына тегін түрде өткіземіз. Және дарын республикалық ғылыми практикалық орталығы мен министрлікпен бірлескен үлкен олимпиадалық жоба. Енді Ислам сияқты қаншалаған қазір дарынды балаларымыз шығып, шетелге мықты оқу орындарына түсіп жатқандары бар. Өткенде Ислам шығаса мен әлеуметтік желіде өздеріңіз білесіздер. Математика жағынан біледі елдің көбі. Сосын ой, математик бала шығыпты деп көп адамдар хабарласып жатыр маған. Ислам, сіз тапсаңызшы, сіздің қанатыңыздың астында болу керек. Бұндай дарынды балаларды сіз іздеп жүресіз, бүкіл жерден іздеп жүресіз деп. Сосын өткенде біз Түркістан облысында жоба болды. Білім басқармасымен бірге Түркістан облысының. Біз жаңағы аудан мектептерін аралап, мұғалімдеріне семинар өткіздік. Бастауыш мұғалімдеріне және математика мұғалімдеріне осы математиканы дамыту туралы, баланың логикасын қабілетін жоғарылату туралы. Сол кезде Шардара Исламның ауылына да жолымыз түсті. Сосын арнайы сол жаққа бара жатып айттым, мен Исламға да кездесе кетемін, жобаның аясына қосып қойыңыздар деп. Сонымен барып Исламды барып, кезігіп, ауылына барып,
Сосын бұл исламның Ерсултан деген ағасы бар 5-ші сыныпта. Қазір біздің лагерьде жаңағы енді бүкіл республикадан ауылдан балалар келіп жатыр. Тегін түрде. Ерсултан туған ағасы ма? Ерсултан бұның туған ағасы 5-ші сыныпта оқып жатыр. Біздің сол онлайн біздің бүкіл республикадағы оқушылар онлайн форматта бізден білім алады. Ерсултан қазір бізде оқып 3 айлық сосын жаздық лагерьді ұтып алып, міне біздің Астана қаласында бүкіл республикадан ауылдан келген балалар 50-60 бала келіп Астанада лагерге қатысып жатыр. Соның аясында исламда бірге келді. Ағасымен бірге лагерьде айтшы. Не бар лагерьде? Қандай қызық бар? Ойнайсыңдар ма? Әлде есеп шығарасыңдар ма? Шығарасың. Есеп шығарасыңдар ма? Қандай есептер шығарасыңдар? 12 деген қандай есеп ол? Логика дейді. Логикалық есептер ме? Ай, бәрекелді. Қандай есептер бар ма мысалы қандай? Біз шығарылмайтын, достарың шығарылмай жатқан есептер сен шығарып жүрген кездер болды ма? Иә. Әр қашан болады ғой десей. Қыздарды жақсы көретін шығар иә осындай есеп шығаратын балаларда? Бар ма? Жақсы көретін қызың бар ма? Лагерьде таппадың бәлі. Жүгіріп жүрген шығар онда артыңнан, а? Ислам сияқты есеп шығарсақ біз деді. Енді Ислам, қарашы, сенімен қазір бір ойын ойнап жіберсек, иә? Ұйқыңды ашып таңертең болғаннан кейін ұйқы тәтті ғой. Сөйтіп отырған шығарсың, сені бір серігітіп алайық. Қазір экраннан калькулятор шығарамыз да, әртүрлі сандарды қосу, азайту, көбейту, бөлу бойынша саған тапсырмалар айтамыз. Сен оны дәл таба ғой, иә? Ал, алдымен 60 қосу 13. 60 қосу 13. 70. Ау? 73 дейді. Дұрыс. Ал жақынай сен біреу айт. Ал олай болса 89. Иә. 89 қосылған қанша дейсіз? 56 дейінші. Ооо, күшті. 56. Қанша? 145. 145 дейді. Ал дұрыс. Жарайсың. Ал 83 азайтылған. А? Экранда жоқ па? Қазір ана. 83 қосылған, 83 азайтылған 22. Камерада жоқ па? Камерада жоқ па? Я көрсетіп жіберіңдерші дейді. Я калькуляторды экранға қойып жүрсек. Ал 83-тен 22-ні азайтсақ қанша? 61 дейді. Дұрыс. Ал енді көбейтуге қарай өтейік. Ал 7 көбейтілген 9. 7 көбейтілген 9 63. 63. Ал 8 көбейтілген 3. 8 көбейтілген 3. Е, ана жақта калькуляторға қателесіп кеттіңіз. 8 көбейту 3. 8 де жердегі 3. 21. 24. 24. Ал. Ал. 40-ты 5-ке бөлсек қанша? 40-ты 5-ке. Бөлсең ба? Бөлсең. 5. 5-ке. 40-ты 5-ке бөлсең, 8. 8-е. Ал. Ал онда көтер. Онда қосу мен азайтуға қайттан оралайық. Ал. 93 азайтылған 21. Қанша? 72. 72 дейді. Бәрекелді. Бұл әлгі біз кезінде мектепте тұрған кезде саусақтардан бүйтіп өзімізше ұзақ тұрушы едік қой. Иә, шынымен де Ырысбек мырза осы орайда сұрағым келіп тұр. Жаңа мысалы калькуляторды шығарыңыздаршы деп тұр. Сонда жаңағы неді сандарға қарап шеше ме немесе? Жоқ, калькуляторсыз де бұл үш таңбалы сандарды автоматтық қоса береді. Сосын өзінің ана қосқандағы оның өз логикада технологиясы бар. Мысалы сіздер жаңа 89-ға 22-ні қосу деген сияқты болса, ана 22-нің бірін 89 90-ға балады да, сөйтіп қосады. Ондай нәрсе сұрасаңыздар да визуалды түрде оңайлау болады. Иә, оңай жолдарын ойлап алатын болып, көбейтудің өзін бұндай балалар қосумен ойлайды. Мысалы жаттамаса да сіз 9 көбейту 3 десеңіз, 9-ды 3 рет қосып жіберіп, анау сонда арғы түп мағынасын біліп, логикасы соған жетіп тұр ғой, көрдіңіз ба? Осында балалар өзімен жаттанды ма деген сұрақ болады ғой көбінде. Мысалы жаттанды ма бола ма дегенге айтып жатқаным ғой. Енді кейбіреулер ойлады, бәрін жаттап алған шығар, не қылған шығар деген сияқты.
Сонда ата-аналар менен сөйлөшкөн чыгарсыз. Балада бул кайдан пайда болгон дарын? Жана кандан келген дүйнө ме, элде эмне талап эткен нерсе ме? Аулга барып кеттик, көрдүк, атасы математик болгон дейди, э? Атаң ким? Көппай. Аа, көппай өзүн тандыясы менен сол атасы математик болгон деп ауылдагылар айтып отур. Эмне нагаш жагынан да келген чыгар ар түрлүү. Сондуктан эмне кичкентай кезинен санды жакшы көрөт бул цифрды, санды жаңы өз айтып отурго, әріптердің өзін бірінші санға байланыстырып оқсап ойлап жатады. Сондықтан бұндай балаларда сондай бір жаңағы қызығушылығына байланысты ерекше болады ғой, былайша айтқан кезде. Көрініп тұрған, білініп тұрған ой қандай дарынды. Кичкентайынан осындай балаларды тәрбиелеу үшін бір арнайы методиканы қолдану керек пе, ұстаз ретінде айтсаңыз? Енді менің пікірім, күні кеше ғана біз исламға енді біздің мектептің 4 жылдық грантын бердік, және де мен бұған велик сыйладым, иә, исламға. Неге? Себебі бұл ойын баласы қазір. Бұларды мысалы, бұндай балалар ертеңгі күні өмірде мысалы жас кезінде керемет болған балалар ертеңгі күні бір неге жете алмай қалып жататындар қарасаңыздар көп кездеседі. Неге дегенде кішкентай кезінен балалық жағын ұрлап қойсақ біз оның ойбай бұл математикаға бейім бар екен деп қазір ан жаққа мына жаққа шақырып жатыр. Мен бардым, бұны ойнатыңыздар, не қылыңыздар, керісінше Ерсұлтан бізде қазір оқып жатыр мысалы міне. Ағасы енді бұл мектеп жасына барғаннан бастап өте мән беруіміз керек, көңіл бөлуіміз керек. Мен жаңа Алтын Сақа олимпиадасы не үшін 3-ші, 4-ші, 5-ші, 6-сын көрдіңіз ба? Бала 3-ші, 4-ші сынып, 5-ші, 6-ші сынып кезінде мына математика деген өте маңызды болған. Сол кезде математиканы жақсы оқыған бала ертең күні кез келген салада ол неғып кете алады. Ал біле оқиды. Иә, логика деген нәрсені өздеріңіз жақсы білесіздер. Мысалы, қазір мен мысалы косинус, синусты білмесем де маған қажет емес қой деп жатады. Бірақ логика кез келген адамға керек та. Біздің бағытымыз солай кетіп жатыр қазір. Мысалы, математикалық сауаттылық деп жатыр. Халықаралық зерттеулер тиіміз физа деген не жатыр. Сондықтан бізде енді зерделде осындай ақылды, дарынды, талантты балалар өте көп. Соның ішіндегі ислам жаңа 4 жасынан бастап өте керек болып тұр ғой. Ал сондықтан енді ойынын дұрлап алмай, бірақ лайықты дұрыс бағыт-бағдар беріп, бұл соғалып кетіп қалмай, ауылда да жаңағы енді ауылдың балаларына қазір енді қаланың балаларына қарағанда оқуға, мынау қосымша білім беру орталықтары аз, олар үнемі жаңағындай білімін жетілдіріп отырады бос уақытында деген сияқты. Исламды енді солай мүмкіндік беріп жатырмыз. Алла қаласа Астанадан келіп оқыса, ары қарай өзіміз тәрбиелеп, жаңа менің айтып жатырсыздар, 60-тан астам халықаралық олимпиадаға жүлдегерлер тәрбиеледім. Сондықтан исламда ертең күні солардың қатарына қосылатын, иә, халықаралық олимпиадалардан орын алатын сондай азамат болатынына біз сенеміз. Бірақ бұл ойын баласы, көп жаңағы журналистер өздеріңіз өте жақсы қойып жатсыздар. Бұны үлкен бала сияқты ойлап жатады, жаңағы ой ауылыңа сәлем айт деп жатады, бұны көріп отырсыздар ғой. Сен балалығын ұрлап алмау керек бұның. Ислам, енді қазір ойлап жүрген бір арманың бар ма? Мынандай болсам, өскенде осындай азамат болсам, маман иесі болсам деген секілді. Кім боласың өскенде? Айтшы. Есепші. Есепші боласың ба? Рахаттанып, жақсы көретін дүниемен айналысайын деп тұрсың ғой. Ағаң Ерсұлтан да есепті жақсы шығарады екен. Әлде сен жақсырақ шығарасың ба? Мен. Сен ба? Ағасынан осып кетті ме? Ай бәрекелді, онда мықты болып тұр ғой. Иә. Енді саған велосипед сыйлады, иә? Енді тағы қандай сыйлық алғың келеді? Айтшы, қандай сыйлық? Логика. Таңда. Логикалық сыйлықтар ма? Ауыл партиясының Руслан деген ағамыз саған логикалық анау құрастыратын нәрселер сыйлады, иә? Кеше. Сондай ұнайды, иә? Соны да сыйлады бұға. Иә, енді өзіңізден сұрайыншы, жаңа баланың зейінін осы логикасын дейді ғой, ашу үшін, жалпы сандармен дос болу үшін кішкентай кезінен, иә, тіл білгеннен қандай бір үйірмелерге алып барған дұрыс па? Жалпы үйде өзіміз қандай бір жаңағы жаттығулар жасату керек? Ол өте дұрыс айтасыз. Кішкентай кезінде жаңа өз логикалық деп отыр ғой, логикалық қазір құрастыратын, түрлі-түрлі баланың логикасын арттыратын нелер өте көп. Сосын жаңа үйірмелер деген нәрсені өте дұрыс айтасыз. Себебі жаңағы ғой, спортқа мысалы неге шығатын балалар, ол тренировкаменен өзінің жаңағы лайықты несін жетпесе, оның лайықты жаңағындай тренері кезікпесе, ол ертеңгі күні шыға алмай қалып жатады ғой. Дәл сол сияқты бұл дарынды балаларды математикада анықтауда дәл сол сияқты. Оларды анықтау және оны ары қарай дамыту деген нәрседен маңызды да. Сондықтан тауып алып және оны ары қарай мысалы
логикасын арттыратын, кішкентай кезінен. Мен қызығушылық деген өте дұрыс айтып жатсың. Мысалы, бұның қызығушылығы белгілі бір жерге дегенде жоғалып қалуы мүмкін. Неге дегенде ол түрлі себептер болады. Мысалы, оның мұғалімі мүмкін ол бірден сен түсінбей қалса, арғай қызығушылығы жоғалып кетуі мүмкін деген сияқты. Ал бұл қазір талпына береді. Ол білген сайын жаңа ғой, адам арғарай өзі жаңа қызығушылығы барған сайын ояна береді. Ал белгілі бір жерге барған кезде ол бір нәрсені білмей қалса, немесе сондай бір кедергілер кезігіп қалса, ол жаңағы тосылып қалатын бөгет сияқты ғой, тосылып қалуы мүмкін да. Сондықтан ата-аналар мұқият болған дұрыс. Мұқият болған дұрыс. Енді ата-аналар да бұған өте мән беріп отыр. Міне, мамасы алып келді Астанаға, иә? Ауылда әжесі бар, бұған қарап күтіп отырған. Иә. Сіздер де грант беріп, сыйлықтар беріп ерекше қуантып отыр екенсіздер. Осылай шәкірттеріңіздің қатары көбейе берсін дейміз. Қазақстанда талантты жастарды осылай шығарып, бұл талантты жастар біздің ел намысын қорғап, ең бастысы өмірде өз орнын тауып, бақытты азамат болсын деп тілейміз. Дұрыс айтасың жарқына. Енді жаңа айтып қалды, логикалық ойындарды жақсы көремін. Иә. Біздің Оян таң хабарынан Исламға дайындаған кішігірім бір сыйлығымыз бар, иә. Мынау енді түрлі логикалық дүниелер мен тәтті дәмділерді, кішігірім сондай нәрселерді қосқан ойыншық. Бірақ бұнымен қоса бізде тағы бір ойын бар. Бұл Ердана, біз дәл түскен сияқтымыз, иә? Жаңа ғана мен Исламнан сұрадым, қандай сыйлық алғың келеді енді деп едім. Ислам айтты, логикалық ойындар болса деп. Міне, мынаның ішінде логикалық ойындардың бір тобы бар. Ал мынау өзіміздің ұлттық ойын, бес темше деген ойын. Мен саған мен ашып көрсетейін. Мінекей, тоғызқұмалақтың кішкентай түрі. Бұл тура жаңағы сенің математикалық жаңағы арифметикалық қосып алғаныңа пайдалы. Мысалға мына жаққа бүйтіп беспесеуден бүйтіп қойып алады да, сосын бүйтіп кезек-кезектен бүйтіп айналдырып ойнай береді. Қарсыласыңа бүйтіп жібере бересің, сөйтіп ойнап, ұпай жинауға тырысасың. Жаңағы үйде ағаңмен бірге ойнап, соны жеңіп, жарысып отырсаң. Эфирден соң Ердана жақсылап үйретеді қалай ойналатынын, иә? Иә, бұл алам дейді жаңағы. Иә, бұл алсаң болды. Міне, бұл сенікі. Басты өзіңе. Ал құтты болсын. Үйге барып ағаңмен ойнайсың ба? Ой, жарайсың, міне мынау екінші сыйлыққа. Қарайық, ашып көрсетеді ғой. Иә. Ішінде мынадай тәттілер бар. А, жоқ, бұлар сурет сызатын, міне. Қаламдар түрлі-түрлі. Сурет салмай ма саған? Міне. Қаттынып жатыр ғой деме, Ислам саған? Иә. Сурет салады екен, жаңа сандарды да неше түрлі суретке айналдырып, бір қызық нәрселер жасайтын шығар. Үйге барып көресің онда? Ағаңмен бөлісесің бе? Бөліспейсің бе? Өзің ғана ойнайсың ба? Көп рахмет онда, иә. Ой, саған келгеніңе рахмет. Жей кеп тұрсаң, жей сыйлық береміз. Келіп тұр бізге. Иә, Рысбек мырза, көп рахмет осындай балалардың талантын ашып жібергеніңізге. Барынша сіздердің тараптарыңыздан, мұғалімдер тарапынан ой, негізі еңбектің барлық балалардың жетістігі сіздердің ата-аналардың қолдауының арқасында. Сондықтан тек қана сәттілік тілейміз, алда уақытта тек амандық тілейміз. Дарынды балаларымыз көп болсын осындай. Айтқаныңыз келді. Еліміз солайдан болашағы мықты болсын. Көп рахмет. Ал дәл қазір бізде енді ми сергітіп түрлі жаттығулармен есептер шығардық, енді бой сергітіп алатын кез келді. Таңғы жаттығудың уақыты, Оян да сергіт болайдарақ.